Бүгінде қаланың солтүстік шығысында орналасқан Жалай селолық округінде 2300-ден астам адам тұрады. Өткен жылы ауыл тұрғындардың игілігі үшін электр қуатын үнемдейтін 44 бағана жаңартылыпты. Өткен жылы агрегатной көшесімен, трудовайымен, железнодорожной көшесіндегі қиылыстағы жол жөнделді. Ол үшін 2 миллион 880 мың теңге қаражат жұмсалды. 2017 жылдың тамыз қыркүйек айларында бірқатар көшелерде жаяу жүргіншілер жолағы төселді. Жылай тұрғындары толғандырған сауалдарын ауыл мен шаһар басшысына жолдады. Мен зейнеткермін, жолдасым зейнет жасында. Біздің көшеде өмір сүретін азаматтардың дені зейнет жасында. Көшені тазалау үшін бір рет трактор жіберсе болады ғой. Қарды өз күшімізбен тазалап отырмыз. Менің балам бірінші топтағы мүгедек. Жолдасым таңғы 6-да тұрып қар тазалайды. Қар көп бұйын, құрметті азаматтар. Көріп отырсыздар, бұндай қар көптен болмаған болар. Үлкендеріміз есінде болар. Бірақ та бізде қол қусырып қарап отырған жоқпыз. Жалпы коммуналдық мекемелердің баршасы техника сонда жүр. Қазіргі таңда водоканал болсын, батыс су арнасы, жайық жылу қуат компаниясы, жайық жарығы, таза қала, сонымен қатар жаңа құрылыс компаниялары, жол салушы компанияларының техникаларын біз сұрап жаңағы осы қар тазалауға жұмсап жатырмыз. Әрине бір мезгілде бәріне жаға беру оңай емес, сондықтан әр ауланы тазартып шығу мүмкін емес. Бірақ та осы жұмысты біз ары қарай жалғастыруымыз керек. Жылаевтықтар үшін ең өзекті мәселенің бірі ол қоғамдық көлік екендігі даусыз. Бүгінде қала мен ауылдың арасын 2 маршрут жалғап отыр. Қоғамдық көлік мәселесіне келсек, бұл сауал өте өзекті. Менің орынбасарлар мен бөлім басшылары сіздердің автобустарыңызбен жүріп, оның жағдайын біледі. Оқылықтар дұрысталатын болады. Өткен жылы қала аумағында 35 автобус сатып алынды. Биылғы жылы бір компания автобусты сатып алды. Ол қаңтардан бастап іске қосылатын болады. Сіздің тасымалдаушының да осыған байланысты жоспарлары бар. Біздер автобустарды жаңартатын боламыз. Мемлекет жеке кәсіпкерлерді субсидиямен қолдайды. Ал тасымалдаушылар болса, сапалы қызмет жасауы тиіс. Қала іргесінде орналасқан Жылаевта 2019 жылы мемлекеттік жекеменшік серіктестік аясында жаңадан мектепке дейінгі орталық өз жұмысын бастамақ. Сондай-ақ Көпберген көшесінің жолы жөндеу көреді деп жоспарланып отыр. Ажар Хамитова, Нұрлан Кунашев, Рустам Жұмашев, ТДК «Грек» телеарнасы.